Алихан, сен бісің? Я, мам. Мен қашан қосылып жүрмекпін. Олар тауылай, сазайын берем. Осынан қарат тұрыңдар, әлақ кезсеміз. Кел дастарханға. Бара жатырмын. Қызым, қалай тамақ ұнап жатыр ма? Я, анашым, анамның тамағына ешқанда кафеин тамақ дей келмейді ғой. И алтыным сол, ас болсын. Неге көңіл күйің жоқ? Барлығы дұрыс, мам. Тоқта, ешқандай дұрыс емес, көзіме қара. Тағы не бүлдірдің? Көңіл күйім жоқ болса, төбелесі деген маған емес қой. Жай, белгілі себептермен көңіл күйім болмай тұр. Тағы да төбелестің бе? Сен бала төбелестен көз ашпайтын болдың ғой. Үйге қашан келсем де қабағың түйулі. Сен не істеп жүргенді білмейді дейсің бе? Мені тыңдашы, мам. Мен сені басқа мектепке ауыстырамын. Не шықса да сенің сол мектебіңнен шығады. Мені тыңдашы, мам. Все, болды. Тамағыңды же. Шешімді мен қабылдайым. Қыздар, сабақтан соң не істейсіңдер? Не істейміз, үйге қайтамыз да? Әлде ойлаған жоспарым бар ма еді? Қалаға шығып серуендеп қайтсақ деп ойлап отырмын ғой. А, айтпақшы, жаңадан оқушы келеді екен. Қыз ба әлде ұл ма? Ол жағын нақты білмеймін, бірақ жай келетін естігем. Ол болса жақсы болар еді, иә? Ойпырмай. Жай айтқаным ғой, бірден махаббатты ойлап кетесіңдер, иә? Сендердің сыныптарыңа келсе, менен кішкентай екені түсінікті ғой. Жанда келетін оқушы ләзітқа қатты қызығып болып тұрғаны рас. Кім болса да жақсы мінезді, көркем мінезді болса болды емес пе? Қыздар, қалайсыңдар? Өй, сен қайдан келіп қалдың? Сендердің әңгімелеріңді алыстан байқап қойдым. Иә, қандай ал? Жаңадан келетін оқушы, дұрыс таптың ба? Барлық нәрсені біліп жүрмесең болмайды. Қыздар, давайте спорласайық. Сен кім деп ойлайсың? Қыз, иә, қыз деп ойлаймын. Мен олай ойламаймын. Егер менікі дұрыс болса не істейсіңдер? Сен неге алып тұрсың? Балмұздақ. Егер біздікі дұрыс болса, сол балмұздақты екеумізге алып бересің бе? Бас аман болсын, қалғанын сатып аламыз, болмаса тартып аламыз деген әңгіме. Осындай әңгімелерді қайдан тауып аласың? Қалайсыңдар, қыздар? Сіз кімсіз? Мұнда не істеп жүрсіз? Мен сендерге бір жайтты айту үшін келдім. Бір жайтты дейсіз бе? Ол не болды екен? Сендер бүйтіп ойнауларын қойыңдар бұл жерде. Тым тысын сен, бұл ермасын дұрыстап айтасыз ба? Біздің алаңда бір кішкентай балдарды ұрлайтын маньяк бар екен. Мәссаған, ол ақпарат сіз қайдан білесіз? Әлде жай естіп қалдыңыз ба? Жоқ, өз көзіммен көрдім. Кеше түнде көшеде келе жатсам, сол кезде бір кішкентай баланың дауысын естідім. Жаны шығып айғайлап жатыр. Барсам, әрі келген кісі кішкентай қызды көтеріп кетіп бара жатыр. Артынан қуаладым. Жете алмадым, қашып кетті. Демек, бізге жаныңыз ашып ескертуге келдіңіз ғой. Егер ол кісіні қолға түсірмесек, басқа балаларға зиян тиеді деген сөз. Тек өзіміздің қара басымыздың қамын ойлап қашып жүгіруге болмайды ғой. Оны тез арада қолға түсіру керек. Не айтып кеттіңдер, қыздар? Сендер оған әлдерің жетпейді. Сендер әлі тым кішкентайсыңдар. Кішкентай екен деп, бостан босқа қарап отырамыз ба? Оны біз шеше алмасақ та шешетін адамдармен байланысуымыз керек қой. Дұрыс айтасың. Құдайға шүкір, тіліңіз бар, жеткізу керек. Сізге рахмет аға, ескертіп айтқаныңыз үшін. Бара берсеңіз болады. Болмаса қыздар, сендерге қауіпсіздік ойынын алаңын көрсетейін бе? Сәлем, супер көрермен! Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Аға, сізді басқа мектепке ауыса деген рас па? Солай болып жатыр. Мамам солай шешім қабылдаса, көнбей қайтем. Сізді бұл мектеп бойынша тани бермеуі мүмкін. Сондықтан абай болып жүріңіз. Уайымдама, маған не болады дейсің? Егер сіз басқа мектепке оқысаңыз, мен де ауысам.
Үйрен қалған жерің ғой, оқи бермейсің ба? Жоқ, мен анаммен сөйлесуім керек. Қайда жүрсем бе, сізден жүргім келеді. Оны өзің көрерсің. Сен үйге бара бер, мен кеттім. Кешір, сіңілім, допты қайтарып жіберші. Әрине. Ой, үлкен қыз бол, рахмет. Мені қатарыңға қосылсам бола ма? Я, әрине, кел. Жас адамдар неге қатарымызға қоспасқа? Есімім кім? Сүния. Осы жақта тұрасың ба? Я, осы жердегім жаңа мектепке ауысқалы жатырмыз. А, айтпақшы, біздің сыныпқа жаңадан оқушы келеді деген, сол сен ба? Менің баратынды мектеп демде біліп қойған ба? Бәлкім солай шығар. Біз білгенде мектеп білмейді деймісің. Бізді қай жерге алып келдіңіз? Мына жер ойнауға жарамсыз ғой. Оның үстіне қорқынышты. Өзіміздің ауламыз жақсы еді ғой. Қыздар, бұл жер қауіпсіз жер. Бұл жерде сені ешкім көрмейді. Ешкім естімейді. Ой, ағай, рахмет. Біз кете берейік. Мына жер болмайды екен. Үйдегілер іздеп қалатын болды-ау. Қайтайық. Басқа балаларды алып келе беріңіз. Біз бұл жерде ойнамаймыз. Басқаларды да ойлауымыз қажет деп едіңдер ғой. Не ағып етіп отырсыңдар? Адамды тыңдау керек қой, кішкентай қыз деген. Үлкен айтты ма, жасау керек. Жүр деген соң жүрсеңдерші! Алина, тұр! Тоқтаңдар, бізді құтқарған балаға көмек бермейміз бе? Қойшы, керек емес, мүмкін өзің адамы шығар? Я, біз аутап әдесте мүмкін. Жоқ, қызар, біз барайық. Айжан, қойшы, маған апам ертерек қайт деген. Қыздар, бұл қалай болғаны? Оның кім екенді белгілі болды. Бұл ақпаратты барлығына тарату керек. Зардап шегуде мүмкін, басқаларды ойлауымыз қажет. Біз бұны қалай дәлел дейміз? Аяғым ауырды ғой, осының өзі дәлел. Қыздар, давайте сау болыңдар. Мен апам жоқ қалған шығар. Ау, не дейсің? Үйге кіруге қорқып қалғаны несі? Енді әрине, біз қыз баламыз ғой. Бұндай тірлікке онша-монша қыздардың жүректері шыдамайды. Әлия, мен мәншік болдық десе? Олардың өзі біздің жасымызда сондай көрмеген шығар. Все, құрбым, ертең кездескенше. Все, связдамыз. Немене, белгіз жүржан бізді өлтірмек болды деймісің? Я, бізге көмектескен кейіп таныты бізге қастандық жасамақшы болды. Неге маған сразу айтпадыңдар? Біздің ойымызда ештеңе болған жоқ. Барамыз да қайтамыз деп ойлағанбыз. Өздерін ойландашы, бейтаныс адам айдалыға апара жатса, қалайша күдіктенбедіңдер? Үшеулерін жүріп ойланбасыңдар қиын екен. Сөзсем ол айтып жатқан ақырсызы болып шықты ғой. Қыздар, абайлап жүріп, кім көрегенге еріп айтқанын істеп кетпендер. Бірнесе істеу керек болса, менімен ақылдасындар. Жарайды, әпке. Алина, ешерін ауырып жатқан жоқ па? Жоқ, барлығы дұрыс, тек аяғымның ауырғаны болмаса. Мына жерде жоқ сияқты. Жатқан жоқсың ба, қызым? Жоқ, әкен неге олай деңіз? Мен бәрін біріп отырым. Жаңалықты естіп, жағам тұстадым. Әке, мен сіздерді уайымдатқым келмеді. Қызы үшін әкесінен асқан сырғасы жоқ деген. Жағымды жаңалықпен кімнің өз қыз кетті дейсіз? Қызым, кешірші мені. Енді сені өз қамқорлығыма алатын боламын. Оланбаған бала ұрлағышты өзіміз шешеміз, әке.
біз сіздерді еш қашан дәуірге салғызбаймыз. Қолымызда не келетін оларға әлі көрсетеміз. Я, көрсетеміз. Анышым, мінекей, мұнадарын ішіп алыңыз. Әй, баламай. Сені уайымда осындай халге түстім ғой. Сәне, дәріғанаға барып келші. Анашымның дәрісі бітіп қалды. Жүрейт аға. Анышым, мені уайымдамаңыз. Еркектің басына не келіп, не кетпейді? Сен мынандай жасыңмен осындай тірлік жасап жүрсің. Болашақта не болар екенсің? Әжептәуір бокспен айналысып едің, оны да қойдың. Анашым, сол боксың арқасында өз құқығымды қорғайтын күшке ие болдым. Сенің көшедегі төбелестерің қашан бітеді? Қашан? Айтшы. Қыздардың айтып тұрғаны Сандыраға емес пе екен? Қалай ойлайсыңдар? Көздері айтып тұр емес пе, рас екен? Егер олардың айтқаны рас болса, біз не істейміз? Алдын алу шараларын ойлаймыз. Қыз болып алып не істейміз? Қызықсын. Жайна дұрыс айтады. Қыз екен біз деп құр қарап жүруге болмайды. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, кемемесіндер, патшадан бәрін. Деді ортам жақсы жандарға толы болғанын, өз басым қатты қуанады. Жақсы дос жақсылық жасайтын көп деген. Негізі бұлай қарап көрсек, Айсұлу. Ешқашан ешкімге жамандық тілеуіміз қажет. Ең жаман адамның өз жақсылығы болады. Оқу нақыл сөзден екеумізден қалысар емеспіз. Осындай мардымды әңгімелерді айтпады екенбіз. Сырласам бәрі болады дегені рас. Шешендік, тапқырлық, нақылдық әр адамның бойынан табылады. Сәнені еш кеттеген. Қыздар, бір нәрсе сұрасам бола ма? Я, айта бер. Осы маңайды бір кішкентай қызды байқамадыңдар ма? Жоқ, осы жерде тұратын еді. Я, жаңадан көшіп келген едік, дәріханаға жіберген едім, әлі келмеді. Есімі Сәния емес пе? Я, я, дәл таптың. Ол қызды біз танимыз ғой. Өткенде бізбен доп ойнаған қыз емес па? Ол қыздың кеткеніне біраз болған беді. Я, жарты сағаттай болып қалды. Әпке ол демек, ол қызды демек алып қашып кет қалды. Қайда? Не айтып тұрсың? Қайда алып кеткенін біз білеміз. Жүр. Міне осы жер. Қане, қайда ол? Тығылып алай, қазір келеді ол. Ол сенің қарындасың ба? Иә. Сіздер қайдан келіңдер? Оны қайтесің? Қарындасың қашан келеді? Тыныш, естіп қоймасын, осы жерге келетіне күмәнім жоқ. Ал бұлар бұл жерге келмесе ше, уақытты босқа кетіп отырмыз. Ол жағына өзім жауап берем. Оны баға неме? Бұлар жалғасы беретін болсын, не болады? Сабыр сақта, бір мәнісі болады. Қалайша сабыр сақта демексің, осындай жағдай болып жатқанда. Біздің қолымызда не келеді дейсің? Полиция бөлімшесіне хабарлауымыз керек. Бұл жағдай туралы әлі ешкім білмейтін сияқты ғой. Қашанғы бұлай жүре береді дейсің? Бір күні зияны бізге де тиіп кетпесе болғаны. Ләззат әпкеге сенеміз енді не болса да. Саған не болды, арамызда ер бала бар емес пе? Оның қолында не келетінін біз қайдан білеміз? Қарындасым деп айтты емес пе? Қарындасы үшін күресуге дайын шығар. Кешегі балаға таң қалдым. Бір өз ұрып жықты ғой. Сол жігіттің түрін көріп те үлгермедік қой, иә? Түрін қарап отыратын уақыт болды дейсің бе? Істемей қалды. Сөйлене, өмір сүргің келсе сөйлене. Тез өліп қаласың бе? Үніңді өшіріп отыр. Құтқарыңдар! Ей, жап аузыңды! Жап! Тұш, тұш! Жап аузыңды! Ей, жап! Жап деймін саған! Өші сөйлене! Сөйлене! Ooh.
İç çırmamdan şimdi. Жаным, қарындасым, барлығы дұрыс па? Ешең ауырып қалған жоқ па? Аға, мен қатты қорықтым ғой. Барынша Санияны қараусыз көшеде қалдырмаған дұрыс. Өткенде біздің Алинаны да осылай алып кеткен болатын ғой. Бағым жаны бір бала құтқарып қалды ғой, Құдайға шүкір. Сонда сені ұрлап кеткен бе еді? Неге бұлай айттың? Сен оны қайдан білесің? Ол кезде сені құтқарған мен болатынмын. Мәс саған жаңа ғана кім екен деп отыр едік, алдымыздан шықты ғой. Саған көп-көп рахмет. Сен болмағанда мен бұл жерде тұрмас едім. Сонда Алинаны құтқарған менің ағам ба? Менің ағам мен керемет дәрі мұқты. Төбелесі өнерін тамаша екен. Сенікі де жаман емес. Өзі тұйық жігіт екен. Көп сөйлемейді ғой. Мына жігіті қатарымызға қосуға тұрарлық екен. Иә, өте салмақты екен. Тағы бір нәрсеге шығамай тұрғанда ертерек қайтайықшы. Ағасы қызық екен. Рахмет деп те айтпады ғой. Саған да көмектесті ғой. Сол жетеді ғой. Қайтесің? Мен рахмет дедім ғой. Алина. Ау. Ана баланың беті бейтаныс. Екіншіден біз районда жүр. Үшіншіден Сәния жанынан келіптеді. Енді? Балмұздағыңды дайындай бересің ау. Өткендегі спорды ұмытып қалдың ба? Ең бірінші үстінің байыбына барып алайық та асықпаңдар. Бірақ өзің іштей сезіп тұрсың ау жеңілгеніңді. Демек екеуі де келді. Қыз да, бала да. Значит, екеуміз бірімізге әпермейміз. Все. Ойпырмай. Мына қағазбен халықты үркітіп алмаймыз ба? Сақтандыру жайлы ескертілсек, оны не сүркітіп? Оның үстіне ол ұмбағанды темір торға қамап тастады. Алихан өзін бізге Құдай жіберді ау, шүкір. Мен таң қалғаным, районымыз кәдімгіде кинода байқұсап жатыр ғой. Енді кинодағы көріністер өмірден алынады ғой. Журналистер келіп шулатпай жүр, әйтпесе эфирге шығуға шақ қап жүрміз. Жақсы сөз жарымыз. Ауыздарынан тек жақсы сөз шықсыншы. Болды, көп сөйлемей, мына тірлікті бітіріп тастайықшы. Кешегі жағдайдан соң бір түрлі болып жүрмін. Ойбай, айтпа, бір Құран оқытып жібереміз ау. Бұл не әзілің болғаны ма? Жо, рас, осы ортаны бір аластап жібереміз ау. Дәл айттың, бізге бітімгерлік керек. Қалай сонда? Ортаны жақсы жаққа өзгерту, жақсы бағытқа итермелеу. Қалай менің миыма келмеген? Өте дұрыс, қай жерде жүрсек те бір-бірімізге сүйеу болуымыз керек. Иә, сосын қолдау білдіруіміз керек. Иә, бұл қағидаға тек өзімізді емес, және жақсы адамдарға да сыйлау білуіміз керекпіз. Солардың бірі Сәния және ағасы. Өте дұрыс. Алихан бұл қағидаға әбден лайықты. Оны да шақырайық. Ортаның толғаны да жақсы. Алиханмен сөйлесу керек. Сөйлестім, анасы қатты сырқаттан қалған екен. Рас па? Ааа, демек дәріханаға барам деп сұраған екен ғой әлгі жағдайға. Осыны біліп жүр, жай жүргеніміз жарамас, көмектесейік. Ләззат әпкеге хабарын берейік, бәріміз жұмылып көмектесейік. Ләззат әпкеге айтпайық, өзіміз тындырсақ қайтеміз. Неге олай дедің? Қолымызда не келетінін сол кісіге көрсетейік, зато мәз болып қалады. Шамаларын жете ма? Тамис пен Жайнаға бір ауыз айтсақ болады енді. Мен Алихан жайлы ақпараттар естіп жатырмын. Иә? Ақпаратта не деп жазыпты? Ол туралы ақпараттар.
интернет жүйесіне шыққан ба сонда? Бірақ дұрыс жағынан емес ақпарат, ол боксер екен. Жақсы ғой, молодец. Бірақ ол өз қабілетін басқа жаққа жұмсаумен айналысады, яғни ұрлықпен, күш жұмсаумен деген сияқты. Біздің сыныққа не себепті ауысты екен? Алаяқ болып жүрмесін, құрсын, не деп айтып кеттім. Ол жағдайдың анық-қандығын өзінен сұрау керек. Өзі айта қояр ма екен? Оны рас, аузынан сөз шығару қиын ғой. Талып кетті ғой, шамалы демала тұрайықшы. Ой, қойшы, тез апарайық. Біреу қуып келе жатқандай асығып. Қуып келе жатпасын қазы анауына қырыс. Айтпашы Балена айдамды қорқытып. Санияға бір бұл тосын сейді көрсеттейік, бишара анасын уайымдап жүр. Сәлем, Алихан. Я, сендерге не керек? Іштіне, жай таза ауа жұтайық деп. Ас болсын. Неге көңіл кейін жоқ? Өстірім осындай, қайтесің оны? Дөрек сөйлейді екенсің. Енді қайтып сөйлейм. Сөйлеуді үйрететін сендер емессіңдер. Біз саған бір жағдаймен келдік. Маған кедергі жасап жатсыңды. Бірақ бұл маңызды. Жалпы біз бір-бірімізге пайдасы деген жандармыз, сондықтан біз сені ортамызға шақырғымыз келеді. Яғни тату ортаға. Маған ешкімнің де керегі жоқ. Ананың ауырып жатқанын білеміз, және дәрі-дәрмекті жеткілікті қылып Санияға бердік. Менен алғыс күтіп отырсыңдар ма? Алғыс емес, ортамызға сыйластықпен қарауыңды күтіп тұрмыз. Ұзақ күтіп қаласыңдар, бара беріңдер. Алихан, сен неге біздің ортамызға бейімделгің келмейді? Әлде бізді қыздар деп менсіп жүрсің ба? Кейбір ұлдарда жоқ татулық бізде бар, уайымдама. Мен достыққа зәру емеспін, және сендерге де. Аңдамай сөйлеген ауырмай өледі деген, байқап сөйлеңіз. Қыздар, мен жігітпін. Және де сендермен сөз салғасып отырдым, уақытым жоқ. Бара беріңдер. Айтарыңыз сізге не болды? Томирис, жеде жәрдімге хабарлас, тез! Қазір, қазір! Әпке, шамалы шыдаңшы сәл қалды. Томирис, не істедің? Шақырдың ба? Болды, ашуланмадаршы, звондып жатырмын. Мұнан Санияға айтуға болмайды. Айтпағаны қалай, оны түбі істеді. Үйде болмаған көріп қойса, қауіпті жағдай тап болмай ма? Жоқ, айтуын айтамыз тек қазір емес. Жайбаппен түсіндіру керек, қауіпті қылып емес. Тезірек жазылып кетсе екен. Я, дұрыс айтасың, солай болса екен. Жайысынен тап қалған шығар, жамандық шақырмайық. Қыздар, магазинға кіремін. Не алайын, не ішесіңдер? Мен тамағымнан ас өтпей жатыр. Неге? Алиханның анасына ойланып тұрсың ба? Санияға жаным ашиды просто. Енді ол тағдырдың жазғаны біздің басымыздан өтпесін. Я, құдай сақтасын. Ләзат әпке. Айсұлу, тез Алиханның хабарлас. Біздің аулада бір әйел ес-түссіз талып қалды. Сол кісі Алиханның анасы болу мүмкін. Не талып қалды дейсіз бе? Жақсы, қазір айтам. Не болды, тыныштық па? Сәне ананы де жалғыз бет? Негіз ағам бар еді жөнінде. Анана дәл қазір звонда. Мама,
Мама. Мама? Мам? Алло, мама? А, Саня? Мен қазы кебедім, мам қайда? Не дейсің? Ауруханада? Қазыр, қазыр келем. Анама не болды? Сабыр сақта. Артық сөйлемей, анама не болды деймін? Ол кісіні дәрігерлер қарап жатыр. Есік алдында тауып қалды, өзімізде түсінбей қалдық. Не анаңа ие бола алмайсың, осы ма сені еркектік қасиетін? Сен біздің жанұяға араласпа. Егер біз араласпасақ, анаңа кім көмектесер еді, айтшы. Жалғыз анаңа бас көз бола алмайсың. Өткенде анау қарындасын қиын жағыда да душар еткіздің. Сасы көкірегінен екі жағына да зиянын тигіздің. Иә, әпкем дұрыс айтады. Сен дәл қазір біздің сөзімізге құлақ асуға намыстанып тұрсың. Түсінемін. Ақиқат ешкімге жақпайды. Бірақ әпкемнің сөзінде жаны бар екені рас. Сендер кете беріңдер. Арыра не істеу керегім өзім шешем. Үйлері әбден шам басып кетіпті. Жиналмағанына біраз болды-ау. Енді әрине, Сәния өзі жалғыз істей алмайды ғой. Анасы хал үстінде жатыр. Ағасы қаңғудан қолы босамайды. Қой Алина, ағасы жамандама. Сені құтқарғаны есіне шығып кетті ма? Онысына рахмет әрине, бірақ мына тірлігі жарамады. Әркім басына әртүрлі сынақ келеді ғой. Мен негізі Санияға қатты жаным ашиды. Танысқанымызға көп те болған жоқ. Бірақ осындай халге түскеніне қатты жүрегім ауырады. Қайтесің, енді бұлай боларын өзі де білген жоқ қой. Басқа салмасын деп тілейік. Көп сөйлемей тірлігімізді тез бітірейік. Оларды біз не үшін ұрдық және сен не үшін құдың? Мені дәл осылай ұрған кезінде. Ой, бұл әпке күшті төбелесіңіз ғой. Бізгеге төбелесуді үйреніп алу керек еді. Кек алу мақсатында ма сонда сенікі? Маған анам айтқан еді, таспен ұрғанда аспен ұр деп. Я, маған да айтқан кекшіл болма көпшіл бол деп. Жақсы текшіл, жаман кекшіл деген де бар. Көрдің ба, мына қыздар құрлы миым болмағаныма, сенің ақыңды жеді, немесе наныңды ұрлап, сол үшін төбелесіп жатыр ма десем, кек алып мәз болдың ба? Көшеде не жүріс? Анана кім қарап атыр? Санияда әлі кіп кішкенде қыз ғой. Ананың барына қадірін біл, ертең опық жеп қалма. Неге бұл жігіт сонша қатал болды екен? Біз білмейтін жайттар болған шығар. Қанша қиындық болса да қызға сыйластық мәдениет болу керек қой. Мүмкін іште жылулығы бар шығар. Бұл жігітті татулыққа шақыру қиындай түседі ау. Бұйырғаны көрерміз енді. Апа, барлығы дұрыс па? Қалыңыз қалай? Ей балам. Тәртіп ұзуды қойдың ба? Неге үндемей қалдың, балам? Сұрағыма жауап берсеңші. Е, апа, бәрін қойдым. Енді ол қателік жасамаймын. Уәде беремін. Әй, балам. Енді сізді уайымдатпаймын.
Кешіріңізші, апа. Енді бұзықтық жасамаймын. О, қыздар, қараңдар, какие люди. Бұл Алихан ба, түсінді өнімді. Алиханға ұқсайтын біреу шығар мүмкін. Көмек сұрауға келген шығар. Біз көмектесуде ешқайда қашпаймыз ғой, солай ма, қыздар? Әрине, жақсыдан безіп қайда барады, адамдар түсінбеймше. Неге келдің? Мен барлығын түсіндім. Менің қатыгез мінезімнен жақындарыма зиянымды тигіздім. Мен негізі жұмсақ адам едім. Әкем өмірден өткелі бері өмірім, мінезім, тағдырым күрт өзгерді. Әкем мені бокстан чемпион болады деп үміт күткен еді. Ал мен үмітті ақтау үшін тырысатынмын. Әкем менің жеткен жетістіктерімді көре алмай кетті. Ол менің өмірімді күз өзгертеді. Айналадағы адамдарға уымды шаштым, қасіретін шектім. Содан кейін ешқандай ортаға басым сұққым келмейді. Түсінесіңдер ме? Әкем айтып шеді, бірақ қыздарға қол көтерме, дөрекі сөйлеме дейтін. Ал сендерге дөрекі сөйлеген сайын жүрегім қынжылайтын. Алихан, сен еш жиыны уайымдама. Адамға үш түрлі мінез шығады. Соның бірі орта деген. Жақсы ортаға пайда болып, әкенің армандаған ісін жүзеге асыруына болады. Әлде кеш емес. Дос адамның айнасы деген. Ортан қандай болса да, сен міндетті түрде өзгересің. Бірақ өзіңнен бастасаң, өзгермейтін нәрсе жоқ. Сенің маған істеген жақсылығың үшін мен сені ешқандай жамандыққа қимаймын. Сыртта қатал болғанмен, іштей жұмсақ екенді сол кезде дәлелдедің. Айналамыздың айна екенін ұмытпауымыз керек. Осы қалыпқа бізді тәрбиелеген Ләззат әпкеміз. Егер біздің ортамызға қосылатын болсаң, Алихан, онда сен бізден мықты болғанын білесің бе? Жамандықтан жеңіп бізге қарай ұмтылдың. Білесің бе, Алихан? Әрбір ананың басында алтын тәжі болады. Оны тек қана анасы жоқ адамдар ғана сезеді. Ал менің анам жоқ, бірақ мен сынбадым, өмірімді өзгерпедім. Қалай тұлдырып қойған? Сәне, мен кеткенде үй таза емес еді ғой. Қашан тазалап үлгергенсің? Аға, мен де тазалған жоқпын. Сонда кім? Айжан. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.